Ертеде бір шал мен кемпір болыпты. Шалы бір күні кемпіріне былай дейді: Кемпір, қаптың түбін қақсаңшы, елеушпен елеші. Қарны ашқан шалыңа бауырсақ пісіріп берсеңші. Ұршық иіріп отырған кемпір орнынан тұрып, бауырсақ жасауға кіріседі. Кемпірі қапты қолға алып, оның түбін қағыпты. Екі уысын шығыпты, табақшаға салыпты. Қаймаққа ұнды илепті. Дөңгелектеп алыпты. Ыстық майға салыпты. Бауырсақты піскен соң атай баппен жейді деп суытуға қойыпты. Бауырсақ суып жатыпты, жатып ойға батыпты. Қашайын деп осы үйден бір ойға нақ бекіпті. Қиялдап соқпақ жолменен ұзай-ұзай кетеді. Жол бойымен домалап келе жатса, бауырсақ қарсы алдынан тап келді. Ұзын құлақ қоян-ақ. Сонда қоян бауырсаққа: Бауырсақ, бауырсақ! Мен сені жеймін. Бауырсақ оған былай дейді: Мені жемеші, саған ән айтып беремін. Жарайды, ендеше айта ғой әніңді. Менің атым Бауырсақ. Қызарып пістім, көңілім шат. Қаймақпенен илеген, күйдірмей майға пісірген. Атамнан да құтылдым, әжемнен де сытылдым. Қоян сенен құтылу қиын емес бұл маған. Әнін айтып, бауырсақ қаша жөнеледі. Домалап келе жатқан бауырсақтың алдынан үлкен аю кездеседі. Бауырсақ, мен сені жеймін. Мені жемеші, саған ән айтып беремін. Жарайды, ендеше әніңді айта ғой, мен тыңдап тұрмын. Менің атым Бауырсақ. Қызарып пістім, көңілім шат. Қаймақпенен илеген, күйдірмей майға пісірген. Атамнан да құтылдым, әжемнен де сытылдым. Аю сенен құтылу қиын емес бұл маған. Үлкен жолмен домалап бауырсақ келе жатса, алдынан сұр қасқыр кездеседі. Әй, бауырсақ! Мен сені жеймін! Мені жемеші, саған ән айтып беремін. Ән дейсің бе? Қане, бастай ғой, тыңдайын. Менің атым Бауырсақ. Қызарып пістім, көңілім шат. Қаймақпенен илеген, күйдірмей майға пісірген. Атамнан да құтылдым, әжемнен де сытылдым. Қасқыр сенен құтылу қиын емес бұл маған. Домалап жол үстінде келе жатса, қу түлкі жылмаң етіп келе қапты. Бауырсақ, домалап қайда барасың? Жол жүріп кетіп барамын. Бауырсақ, бауырсақ! Мен сені жеймін! Мені жемеші, саған ән айтып беремін. Менің атым Бауырсақ. Қызарып пістім, көңілім шат. Қаймақпенен илеген, күйдірмей майға пісірген. Атамнан да құтылдым, әжемнен де сытылдым. Түлкі сенен құтылу қиын емес бұл маған. Әнің жақсақ, бауырсақ, нашар еді бұл құлақ. Тұмсығыма шығып ап, айтып берші қайталап. Бауырсақ түлкінің ойын түсінбеді, ойланбастан мұрнына секіреді. Менің атым Бауырсақ. Қызарып пістім, көңілім шат. Ап дегенде бауырсақ қу түлкінің азуында әп-сәтте күтіріледі. Мақтаншақтық жақсы емес, ей балалар, деген оймен бітірдік ертегіні.